Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі сабағы 6-шы сынып. Астана мәдениет пен өнер ордасы бөлімі бойынша сабақтымыздың тақырыбы Астана бас қала неологизмдер. Сабағымыздың мақсаты коммуникативтік жағдаятқа сай ресми сөздер мен сөз тіркестер, дайын тіркестер мен терминдерді орынды қолданып, диалогқа қатысу, ойын ашық жеткізу. Сабағымыздың оқу мақсатына негізделген бағалау критерийіміз. Коммуникативтік жағдаятқа сай ресми сөздер мен тіркестер, дайын тіркестер мен терминдерді орынды қолданамыз. Диалогқа қатысамыз, ойымызды ашық жеткіземіз. Неологизм сөздердің қолданыс аясын түсінеміз және ажырата білеміз. Балалар, суретке қарап ой бөлісіңдер. Суретте не бейнеленген? Және біздің тыңдайтын мәтініміз не туралы деп ойлаймысыңдар? Әрине дұрыс айтасыңдар балалар. Біздің тыңдайтын мәтініміз Астана туралы. Астананың бұрынғы аты Ақмола туралы екен. Олай болса, қазір Ақмола туралы аңызды тыңдайық. Баяғы өткен заманда Сарыарқа даласында бір молда өмір сүріпті. Ол өзінің бойындағы қасиетімен болашақты болжап, жоғалған затты тауып береді екен. Бір күні көршісінің жылқысы жоғалып, молдаға көмек сұрап келеді. Молда еш саспастан жылқыларды көршібайдың адамдары айдап кеткенін айтады. Айтқаны келіп жылқылары байдың үйірінен табылады. Бай молданың ісі екенін біліп қойып, оған күн көрсетпейді. Молдаға қашуға тура келеді. Қашып жүрген кезінде ауырып қайтыс болады. Өлер алдында молда менің зиратыма арналған мазарды саз балшықты ешкі сүтімен араластырып орнатыңдар депті. Халық молданы жерлеп, оның айтуы бойынша мазар орнатады. Ешкі сүті мен саздан жасалған мазар күнмен шағылысып, аппақ болып шығады. Содан бері халық сол жерді Ақмола деп атап кетті. Кейінірек осы жерде Ақмола стансасының негізі қаланады. Тың өлкесінің ордасына айналған бұл қалаға кеңес заманында Селеноград деген атау беріледі. Бұдан соң Қазақстанның астанасы Ақмолаға көшірілген кезде оның атауы Астана деп өзгертіліп, жаңаша атқа ие болады. Балалар, сендерге тапсырма. Мәтін бойынша оқиға ретін табыңдар. Молда қашып жүріп сырқаттанып қайтыс болады. Жоғалған жылқылар көрші ауылдағы байдың өрісінен табылады. Молда саз балшықты ешкінің майы мен сүтіне араластырып илеңдер деген тілегін айтады. Түрткі көбейген соң молда елден қашып кетеді. Бір адамның жылқылары жоғалып молдаға келеді. Қазақстан астанасы Ақмолаға көшірілгенде қала атауы Астана деп өзгертіледі. Күндіз түні ақ түске боялып тұрған мазарды ел Ақмола деп атайды. Әрине, балалар, сендер мәтіннің орналасу ретін дұрыс таптыңдар. Бірінші, бір адамның жылқылары жоғалып молдаға келеді. Екінші, жоғалған жылқылар көрші ауылдағы байдың өрісінен табылады. Үшінші, түрткі өбеген соң молда елден қашып кетеді. Төртінші, молда қашып жүріп сырқаттанып қайтыс болады. Бесінші, молда саз балшықты ешкінің майы мен сүтіне араластырып илеңдер деген тілегін айтады. Алтыншы, күндіз түні ақ түске боялып тұрған мазарды ел Ақмола деп атайды. Жетінші, Қазақстанның астанасы Ақмолаға көшерілгенде қала атауы Астана деп өзгертіледі. Неологизм сөздер. Неологизм грек тіліне аударғанда неос жаңа, логос сөз, яғни жаңа сөз деген ұғымды береді. Сөздік құрамдағы ғылым мен техниканың қоғамның дамуына байланысты пайда болған сөздер жаңа сөздер немесе неологизмдер деп аталады. Мысалы, жарнама, зейнетақы, кеден, әуежай, ғарыш, ғарышкер, жер серігі, несие, құжат. Неологизм сөздер олар тілге алғаш енген кезінде ғана жаңа сөз болады.
Тілге сіңісіп, халыққа әбден танылып, жаппай қолданылған кезде жаңа сөз болудан қалады. Неологизм сөздердің жасалу жолдары. Бірінші, сөздік қор мен сөздік құрамындағы түбір сөздерге түрлі жұрнақтарды қосу арқылы жасалады. Мысалы, зияткер, демеуші. Екінші, сөздердің бірігу арқылы жасалады. Мысалы, келіссөз, жолсерік, мұражай, төл құжат. Үшінші, сөздердің тіркесу арқылы жасалады. Мысалы, шаруа қожалығы, шағын кәсіпкерлік. Төртінші, басқа тілден сөзбе сөз аудару арқылы жасалады. Мысалы, электронды қолтаңба, электронды кілт. Тапсырма, адасқан әріптерден сөз құрастырып, сөйлем құраңдар. Әрине, бірінші бізде пернетақта, екінші заңгер, үшінші зертқана, төртінші төл құжат, бесінші электронды кілт. Енді осы бес сөзге өздерің сөйлем құрай қойыңдар. Келесі тапсырма, сызбадағы сөздерді пайдаланып, жаңа сөз қолданыстарын жасаңдар. Электронды, жай, ақпараттық, тану, әуе, жаға, жаратылыс, кілт, күнделік, кеңістік, дүние, жылы, табиғат, технология, пошта, жүйе. Әрине балалар, сендер бұл сөздің жауаптарын дұрыс таптыңдар. Біздерде әуежай, жағажай, жаралтыстану, дүниетану, жылыжай, табиғаттану, электронды кілт, электронды күнделік, ақпараттық кеңістік, ақпараттық технология, электронды пошта, ақпараттық жүйе деген сөздер пайда болады екен. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымызда біз не білдік? Әрине, біз неологизм туралы түсінікті және оның жасалу жолдары туралы білдік. Атасқан әріптерден жаңа сөз құрастыра отырып, сөйлемдер құрастырдыңыздар. Сызбадағы сөздерді пайдалана отырып, жаңа сөз қолданыстарын жасадыңыздар. Мәтін бойынша оқиға ретін таптыңыздар. Балдар, бүгінгі сабаққа белсене қатысқандарыңа көп-көп рахмет. Үй тапсырмасы, орам жапырақ, жылы жай, қызанақ, түйнеме сөздерін қатыстырып, сөйлем құрап жазыңыздар. Сабаққа қатысқандарыңа көп-көп рахмет. Кездескенше сау болыңыздар.